Ақтауда 300-ден астам оқушы республикалық бірыңғай жасылан балдар және жасөспірімдер ұйымына қабылданды. 5-8 сынып оқушылары білімді үлгілі саналы ұрпақ болуға елмен жерді ата-ананы құрметтеуге ант берді. Ал жасыландықтар ұйымға жаңадан қабылданған балаларға көк галстук тақты. Ұйымдастырушылардың айтуынша жыл сайын ұйымға тырнақ қосылатын оқушылар саны артып келеді. Сондықтан мамандар елдің патриоттарын тәрбиелеу үшін аянбай еңбек етпек. Шараға қатысқан ардагерлер мен білім беру ұйымдарының басшылары, ұстаздар мен ата-аналар сөз сөйлеп жасыландарға тілектерін жеткізді. Әрбір білім беру ұйымдарының міндеті тәуелсіз Қазақстанның келешегіне нағыз патриот жас ұрпақтарды тәрбиелеу, қасиетті отанның қадірін ұғындыру және болашаққа бағыттау болып табылады. Балалар жылы аясында Астана алаңында ұлы дала ұландары тақырыбымен Ақтау қаласының жалпы білім беру мектептерінің оқушыларын республикалық бірыңғай жас ұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымына қатарына қабылдау салтанатты жиын ұйымдастырып өткізілді.